والذين إن بما أنزل إليكم ما أنزل من قبلك وبالنقرتيكم من كل قلنا خذ من رفيق ملائكهم مفرقون وإن خلقكم شاق نقل إن في الرحمة رقم Сосын өзіме түскен сияқты болды. Бөбек кезінде Арысты баба қолдап алды. Айшаның қолдауымен бұл неге келу Алланың алдында бір сұрақ болып, сол сұрақпен келген нәрсе болды. Сосын жеті әулие қолдап тұр. Көктен үкім түсті. Жеті жарғы ата жолы шешер тағдырын. Ақ ат қылап тұрған қаралықты жеті қабат қорғау арашалап тұр. Ел билігі теңселуде. Бүккен сынағымен ақталар кез ақталар қазір үндемей отырғандар деп түсті. Сол 25 сарбазды қолдады осы жолда. Сіздің жаныңызда жүрген. Сосын 21 сүре деп түсті. 25 аятта жол сілтеу деп түсті. Жол сілтеу. Я бір елім түсіп атыр жол сілтеу. Үлкен бір құбылыс бір жақ. Болайын деп тұрмын. Ал, келесі. Аха. Осы ата жолына Абай танушыларын ортасынан пендесі келеді аруақтың қолдауымен, жетегімен деп келді шықты. Одан мына Қаратау төрінде Алланың нұры түседі дейді, бір хикмет болады. Қаратауда жаңағы оның кең өндіріс жағы көтеріле бастайды. Көп халық жұмыс жаңағы жаңадан не шыға ма? Жұмыс орнында ашылады ғой иә. Жаңадан ашылады. Одан кейін жаңа мына моласын отырады ғой сол сияқты мына шынтақтап отырғанда онда мына денсаулыққа бір несі бар екен пайдасы бар адам аталады жаңағы үлкен ер адамды шынтақтап отырғанда мына бел омыртқаға жеңілдік болады иә сол шынтақтап жатады ғой сол кезде иә шынтақтап жату қазақты малдос құрып отыру осылардың бәрінде де өз белгілі бір енді соны мынау біз енді соны білім арқылы дәлелдеуіміз керек оның біз тек қана қазір ақпарат беріліп жатыр да бірақ бұның барлық білімі қазір еуропа менен басқа азия еуропа мынау қытай жұрттарында тұр олар оның негізін таба алмай жатыр ал негізі оның не нәрсенің де теоремасы болады қазір есебі бар да теоремасын әлем жоғалтып алды да соған келіп тұр енді қазір әлемде осы мына ғылым дегеннің өзі ғылым деген теорема ғой әр нәрсенің теоремасы асылы міне оны сендер осылай қазір мына пирамиданы көріп жатсыңдар әртүрлі құбылыстарды көріп жатсыңдар сендер табатындар да бірақ ол енді оны әрі қарай жалғастыратын еркектер жетіспей жатыр ата жолына еркектер келу керек білімді ал негізі мына діл қазір діл өзінің қазақ халқында исламдық деңгейде ділін өзін көрсетті себебі құранда да тұр ыбырайым жолы деп неге атаған ыбырайым жолы деп атаған себебі оны 90 жасқа келіп сара анамыз бала тоғанда сол сияқты зікірия пайғамбарды мында елді сол 90 жасқа келіп бала тоғанда яғни сосын лұтпен бірге дейді Лұттың семьясын және бір кемпірді құтқардық дейді. Хұт пен мені Салих пайғамбармен де сондай бір кемпірді құтқардық деген. Маған неге кемпір деген? Яғни діл кемпір арқылы белгіленеді. Кемпір қосақ, кемпір деген өзі, кемпір қосақ қанда, кемпір қосақ. Сендер кемпір деген атты қандарда, қандарыңдағы кемпір қосақ пайда болғандай да қуат мінеге, қандағы қуат. Сарғарым бәйбіше деген. Сондықтан енді діл қазақта екенін көрінді. Ешқандай әлімдегі мей тарихаты болсын қандай болсындар сендер сияқты кемпірлер ондай меңгеріп жатқан жоқ бәрінде көбісі еркектер жүрді ана қияли бәрі біз жәннатқа кіреміз деп жәннат деген мінекей әйелдің табанының астынан міне сендер табандар жалғанып жатсыңдар міне жәннат сендерде қазір кемпір қосақ пайда болады сонда әй дейтін әжесі бар ел ғана ол әрқай сонда қожаларды шығады ал енді бағила жалғастыр жолдарың болсын жауқардай жауқазын жарып шығар тасты да деп деген сөз келді тіл майын тамызып жаңағы сөйлейтіндердің қуаты болмас жанға қосар желбірейді ақ туы айшананың жүрер керуендер лег легімен сосын әлсіреген жемтігін күтіп отырғандай пенденің түп ниеті қорғаушының бірін айтып отыр ініне тығылған қу түлкідей отыр аңдып пенделер тегі төмен болған аққу сұңқарларды меңзеп отыр осы қазіргі іс қалай болады деген жеңіс туы көтерілгенде көкірек керіп маңғазданар
Bärinin ıs-әрекеті, ниеті, ақпарақтай белгілі бақылауында әруақтың. Тақуалығы жоқ аққу-сұңқарлардың, жалған мөр ашушылардың қыспағы менен сынағы басталды. Маңдай көздің тұсында қабылдайтын, төрт жақтан қабылдайтын антенна сияқты қабылдағыш бар екен. Төмен жақтағысы иіс сезумен байланысты. Дұрыс. Біреуі сезімталдықпен байланысты екен. Сол дөңгелек тұр, сол дөңгелектің ортасында Алланың бір несі, белгісі ма, байланысы ма, Алланың әмірі ма, сол бір Алланың әмірімен деген белгі екен. Дұрыс. Енді әрқай осыны тереңірек зерттеп, сен де айтқан ғой, енді ана 100 мың сыйлықтың қалғаны тұр, соны мен күтіп жүрмін, кім маңдай көзден сосындай, жалпы мен енді оны айтуыма болмайды, негізін айтып шықтым маңдай көзін. Оны былай сызықтық белгімен де айтсын, ол деген ана микроскопмен карпоратор дегенмен байланысты деп, шынымен мына электрон техниканы оқыған, метафизиканы білетіндер оны оп оңай шалқытар еді да, маңдай көз деген мынандай екен ғой деп. Мысалы ионы осы ақпарат егер де Еуропаның ғалымдары білетін болса, сен олар баяғыда бұны алып кетер еді да, осындай ғой. Иә, орыстар осын көрсе ана осы немен жұмыс істеп жатқанда, маңдай көз деген сөз олар баяғыда шақтар еді да, мынандай екен ғой, ол деген мына немен эгомен мынандай байланысы бар, ол табанмен мынандай байланысы бар деп, ол қарап отырса микроскоппен шығып тұр ғой. Адам деген өзі Алланың жаратқан үлкен бір компьютер сияқты микроскоппен тұрады екен деп, олар бірден қуатты өлшемдерін шығара бастайды. Өйткені соның көзіндегі ана отырған, ана жетінші аяғына келетін, сегізінші аяғына келетін, қалаяқтар бос тұратын, оның әрқайсының өзінің қуаттық несі бар, жаңа шамасы бар. Сонымен ғана қазір мына біздің телевизор, компьютер, ноутбуктер жұмыс істеп тұр да, қарап отырсаң сол сандардың бәрі Құран аятымен байланысты да. Міне. Міне, мен қазір осыны, бірақ енді осыған әлем енді келеді. Оған жапондықтар егер осының Құран екенін білсе, өзінің сонда әлем міне исламға келеді деген осы. Ол сен ана имам ағзам айтқан екен, анау баяғыда неге еткен екен, оның әлем оның өтіп кетті оның. Айтқан өткен оның бәрі біз қазір бізінде тұр. Сахабалар да осы жүрген, қазіргі адасып жүрген көп сол сахабалармен байланысты, әулиелермен байланысты. Біз енді оны айтатын болсам, онан сайын енді оны тіптен шалқасынан түседі да, қарапайым қазір мынау қазақтың дәстүрін түсініп қорыта алмай жатқандар, енді оны әрі қарай тегірейін десе, тіптен шалқасынан түседі. Мана мен тіптен бір ай бойы боқтады ғой, бір ана әділхан деген бір ата жолын, мен ағылдың ең мықты шәкіртімін деп метафизик деп қайта қайта кекетіп, айналайын мен сен әкеңнен үлкенмін ғой, бұнда шынды оның түбі ашылады ғой десе, жоқ дейді, сен сондайды айттың, сен адастырырсың, сен хадисті айтып Құранды айту керек деп. Бұл ақылдың негізделіп қалғаны ғой, ол санмен тұр, оның бәрі адам Құран дегеннің өзі кітабы. Мінекей қазір енді соны Құранда айтқан, сендер Құран сияқты келтіре аласыңдар, он сүре келтіріңдер деген. Яғни қазір біздің ғана заң, ата заң, жеті жарғы деген өзі сол жеті сүре. Жеті сүре міне. Сонда қазақта сол жеті сүрені келтірген, соның үшеу қосымшасы болды тағы да. Ал қазір біздің мына заңменен сендерді мына соттаймыз деп жауап айтқан өзі, олар мына заңды Құранға алған ғой, болды. Міне ол Құраннан да биік тұр қазір қарасаң олар үшін. Ана заңда айтылды, сотталды, оның кейін қарай шегіне қоймайды. Ал осының бәрі енді жазасы беріліп жатыр. Ал ана сия көк бас киім көрінді, оюлы сүйінбай атаның бас киіміндей. Негізі жалпы бас киімнің әрқайсының бір өзінің ерекшелігі бар. Мына сүйінбай атаның бас киімінде ортасында бір зерделенген ою мен алтын сияқты сақырап тұрған, сол мына бастың тазарынып жалғанып соған себебі бар деп солай салды. Иә, дұрыс, ана өртке жалған оған. Өртке, иә, сосын құм құйылды көкейдегі қара ойларға, құм құйылды қызбалыққа салынғанға, сөйлеп алар сөз құдіреті тұр, саңырау естіп төбесі тесіктер, теңселер, шешілер сауыты қимылы мен салқындық қырып ішке айналар, жарысқан сөз жағадан алар әруақ бар, сөз таласы әдеппен шыңдалар, сөз саптау ақылға жүгінер, сыр алдырмай сырқатын бақылар, сөз дерегі зерделеп келер, ой тастап жүректе енер, сырғып сынақтан ақталар, ортаны қауыммен оңғарар, жар құдай жарылқап сенімдер ақталып шығар.
Тұрымтайдай тұғыры бейік, елкен шашылар, жағаласқандар жарға қылап, сағалап келетіндер көбі ер деп салды да, сосын Қытайда дауылды жаңбыр басталды. Е, су тасқын басталды Қытайда. 90 миллион адам өліп деп тұрмайын, Қытайға өте бір. Үлкен сынақ келіп, 90 миллион ол енді, оған қуанып қалмайды, сендер жамандықты жақсылықтай тілемеңдер дегенде, қазір енді жүрек қадалып қалды, Қытай қырылса жақсы, орыс қырылса жоғал болмайды. Біздің бәріміз бір кіндік пен жалғандықтан біздікінен тарап тұрмыз да. Оның бәрі әлемнің бұл қуат қой айналып келгенде. Біз сол қуатпен бір жүйемен неғамыз. Бұл Қытай әлсірейтін болса, әлемде де әлсірейді, экономика әлсірейді, қаншама нәрсе. Қазір біздің қарапайым нәрсеге дейін Қытай деген қазір әлемге үйрету жоғы бол. Әлем қаншама нәрсенің бәрін арзандан шығарып беріп отыр да. Қымбатшылықты бастырған Қытай осы қазір. Көп нәрсе қазір тегін ғой қарап отырсаң. Ана затты істейтін болсаң, Еуропа болатын болсаң, ол 10 есе баға келеді де Қытайдан сен әшейін тиынға сатып алып жатсың. Сондықтан оған сол Алла тағаладан сұрау керек жеңілдігін берсін деп. Қытайды біз тәрбиелейміз. Ал Баян Сұлу. Рухани жағынан ба? Жамбыл ата домбырасын мен аласта емшек басалды. Домбыраны ұстаттым, қолдарыңа жетінге жалғанып, ақпарат нығаяды. Қол өнермен келетін жақсылық ақпаратқа жүйеге жалғану, жүн мен тері ұршып иіру, сондай кәсіппен шұғылдану. Абылайхан ата қолдау салды керуенге. Алладан тілеген тілектері елге өздеріне халыққа қабыл болды. Айша бибі ана туын биікке желбіретіп тұрған тұруды. Ағыл қолдауға шықты. Әл көздеріңде әл көзгілдірік әл көрің ба, бұрынғы кемпірлер деген ине сабақтайтын сендерің, кендер қазір ине сабақтайласыңдар ма? Кемпірлікті менгеру, бір жағынан сендердің қазір осындай толық кемпірлікті менгер алмай атқанның бәрі, бір жағынан мына еркектердің кінәсі. Оған сендер жас кезінде еркектерді әбден ұлап болдыңдар ана ішін бәрін толтыру уменен. Сол уды енді қайттан алып атсыңдар. Әбден жалаңаш жүрдіңдер, қалай осы жүрдіңдер, соны қолмен аран тамақ беріңдер, енді сол ұлды, ана есін жиылмайды, мас қазір. Қазір шалдардың бәрі, алдың мас көбісі, білмейді, неген білмейді өзі. Өмірдің мәнін білмейді, олар өлім деп те ойламайды көбісі. Бәрі ана бір қадырып жүрсе, кәнкен бір жаңа өмірдің қызығы деген, әңгіме айтып, тек жаңа пенсиясын алып алып, соны қадырса, соны олайды, соның бәрі ол мына өмірдің қызығы деп ойлайды. Ол өмірдің қызығы емес. Ол неден тұр сонда? Сол мына біздің кемпірлеріміздің дұрыс емес болып жатқан еді. Кемпір дұрыс болса, шал дұрыс болады міндетті түрде. Ал енді бұны қазір сендер осындай міне шамалған аз ғана топ құмдар, сендер қазір соған 9 қуат қосуды ойлаңдар. Көбірек сендер билікті соны деген сайын, соны қайтып айналып келеді де, сенің шауында тұрғанды тазартып береді, бір уақыттарда онда сондай періште деп тазартады. Сондықтан көбірек осындай сұхбат майданында көбірек қызметін, көбірек зігірден хабар келтіріңдер, сол арқылы ғана сөз. Мінекей әлем сөзден жаратылды ма, енді көбірек сендер сол сөзді айтыңдар. Құдайдың хабарын көбірек келтіріңдер, сонда сөйтіп жеңіп шығасыңдар. Ал Раушан. Алты ғасырға жүктелген аманат аяқ асты болып қалды ма? Тозаққа бара жатқан ұрпақты бас көтерген әруақ жетекке алғаны. Құдайға сертін беріп ап, ұрпағын жетекке алғаны. Шетел келер қол жайып, көзі жетер қазақтың ұятқа қалып, билікте айтар сөзі болмайды. Сотқа салып ақиқатты сынағын сатып алғаны. Қиналып қалар ертеңгі күні. Бір жер күшті дермен тартар демекші, сұрау бар әр нәрсенің бүгінде. Күшке салып бармақ басып бүгінде, азабын тартар ертеңіне. Жарайды, ал Айнұр. Тылсым есіктері ашылып, ақпараттың жаңа көздері пайда болады. Құпия сырлар ашық біліне бастайды, алайда оны түсінетіндер санаулы болады. Айша бибі ана қолдауға шығады, тақуалықтың дәрежелері айқындалады. Дүрдараздық артса, топқа келетін ақпараттар тоқырайды. Бірлікке байланысты өлшеніп беріледі ақпарат қысымнан. Сендердің ойларың ақпаратқа жалғанатын сын тетік.
şektеліп тұйықталсаңдар, сол алған ақпараттар теріс болып жазылады өрістерге. Алаша хан ата ордасы ашылады, келешекте деген ақпарат келді. Әр қасиет иесіне жазылатын игілік бар. Тұсау салып тұрған күштердің құрсауынан ізгі ниет арқылы шығасыңдар. Жарай, ғабыз. Нұрмағанбет. Мемлекет дегендік, ұлыс дегендік, ұлыс сөзінде бар мағыналық тереңдік. Ұлыс болып, ұйысқанда ұлттан мемлекет дамып келер құт. Талғамың алқысын ұлттан, ұлыстық рух пен рухтан, ұлыстық мемлекет толуға бет түзе, ғибрат алып тарихтан. Дұрыс істі Құдай оңғарар, қой үстінде бозторғай жұмыртқалар, жер ұйыққа тура жол алар, орындаса ұлыс мұратын, ұлыстың ісі оң болар. Жақсы, мен көрдің бе, мына енді қазір Нұрмағанбет, сенің өміріңде өлең шығарып көрген жоқсың ғой. Енді қазір қандай тақырыптар, езінде осындай тақырыптар егер де ала ана Мұхтар Шахановтарға, Олжас Сүйменовтерге бір келсе, оларға ой бір керемет болғанды деғылар еді да, мынау сол ақындарға келсе. Бұл тақырып деген нағыз енді қана үніменен, тереңнен, шындықтан деп тұр ғой. Әр қаншама қазір өзіңізде Нұрмағанбеттің өзі 30-40 тақырыптың басын ашты. Жауаптан, яғни бұлақ көрсең көзің ашып, бұлақтың көзі ғой ол. Сонан қуаттан, бұрын жауапқан біз сөзбенен, неше түрлі сөзбен бейнелеп, бейнелеп теріс көзін айналдырып, қазақтың сөз бұлағы жабылып қалған. Сөйтіп отырады да, енді біз тұрмыстық тұрғыда қазақша сөйлемек дейді. Құрым тұрмыстық тағыда қуат жоқ қазақта. Орыстың тілінде тұрмыстық қуат бар. Сосын олар орысша сөйлеген ыңғайлы. Бір-бірімен қатынан. Ал қотырмасады да, бір-бірін тез түсінеді. Ал қазақтың сөз деген ол мына сен тұрмыстық емес, қазақтың сөзі деген мына жанды, тәнді, рухани емделу үшін бейімдеген. Бұрынғы уақыттарда ас береді, әртүрлі жиналады да, домбырамен өлең айтады, осы тарихты айтады, соның бәрі қуат алады мінекей. Сөйтіп бір-бірінен қуат алмасатын сөз арқылы. Сонда әлемді сөзден жаратты деген негізгі мына Алланың сөзінің жасырын үні ол араб тілінде. Оны ашу керек әлемге. Әлемге ортақ қып түсірген. Өздерінше ол тұрмыстық жағдайда ол Құран ашылмайды болған. Қазір алмас арабтың тұрмысында. Ал енді оның кітаптарының құпия сырлары қуаты қазақ тілінде. Қазақтың тілі иманның тілі, арабтың тілі сенімнің тілі. Міне. Мына араб тілінде болсаң адам сенімі нығаяды. Біз не істейміз? Арабты, Құранды арабша оқитынымыздың бәрі бұл сенім қуатымен байланысты. Осы арқылы сенім қуат береді. Қазір Құран қатым деп жатқанда ешкімге иман беріп жатқан жоқ. Сенім беріп жатыр да. Ана Алла Тағала. А иманды ол, иманды діл арқылы арады. Иманның кені біздің мінекей бірінші осы кемпірлерімізде тұр. Сосын әрі қарай жалғаса береді. Соны Алланың есті айтқан ғой. Иманның жартысы әйел деген де. Саған кім иманды әйел бұйырса, Алланың ол сыйы деген де. Енді соны қазір мінекей осын дәлелдеп жатырмын. Яғни иман қайда десе, иман мінекей ата жолында осы біздің әйелдерімізде тұр да. Бірақ оның өздері толық емес. Ал енді қазір зікірден ақпарат алып отырмыз, дұрыс па? Енді аға, яғни Құран оқиды. Сол уақытта сізге сондай ақпарат келе ме? Түсіндіріп кетсеңіз, көп адамдар түсінбейді де осының жағын. Я, аға зікір салған кезде біздер толықтай бүкіл немізбенен, жүрекпенен, ойменен, бүкіл сана сезімменен ақпарат алуға тырысамыз. Жаңағы былай өзі бір өріс бар жалғанатын. Осы жер негізі жалғанып тұр ғой. Сол өріске біздер жалғанып, сол арқылы ақпарат келеді. Біреулерге өлең жолымен келсе, басқа санменен, ем шөп туралы, шөптік дәрілік шөптер туралы әртүрлі ақпарат келеді. Жалпы тарихта келіп жатыр, қарап тұрмын. Тарихтан да келеді, бұрынғы өтіп кеткен тарихтардан да келеді, батырлар туралы да, ашылмай жатқан бабалардың сол бастары қай жақтан табылу керек, сол туралы да мағлұматтар келеді. Негізі ол деген енді әрбір адамға келе бермейді ғой ақпарат. Мысалы мен маңдайым көз, маңдай көз арқылы келеді, дұрыс па? Енді мысалы мен енді қарапайым сізге жалғанып жатырмын, маңдай көз машық емес, мен ақпарат келмейді. Сонда сол сияқты мен сияқты адамдар түсінбейді осыны.
Мен бирок энди түшүнөм, мен сенем да. Мисалы көбү сенбейди. Ошо туралы не айтасыз? Зикир ол тылсым менен байланыштуу ғой. Ол тылсым менен байланыштуу болгон кин, онун экинин бири түшүнбейт. Оны адам өзү ар кайсы сезинүү керек. Мына зикирде халге кирет. Халге кирет да, энди муну сөзмен айтып түшүндүрүп жеткизе алмайсың. Бул да бир Кудайдын хикмети ғой. Бул жерде адам халге кирет да, жанагындай кимге кадимди мына третий глаз дейди ғой орыстарда. Казакта мындай көз дейди. Көрүнүс болуп көрүнөт. Кирүүлөрүн жүрөгүнө салат, санасына салат, ар кимге ар кандай ой салат. Я, ой салат, сону жазады. Көрүнүс көрүнө ме? Я, ол деген мына тылсым эсиги ачылып адамына жаны энди жалганады ма, айрылган эн сол Кудайдан хабар келеди. Ол деген бул хикмет, муну айтып жетсең, ал адам өз ар сезинип билүү керек. Муган адам кыруу керек. Ага жана бир акпаратыңызда ягъни бир 4 антенна бол дейсиз, бар дейсиз да? Мен түшүнбедим, сонун актап кетсеңиз. Көрүнүштө энди жаңагы зикирде бирөө көкөйгө салуу аркылуу акпарат алып жатса, кейде жаңагы көрүнүш аркылуу жаңагы көзгө көрсөтүп турат, көрүп тургандай. Сол жаңагы көрсөткөнү туура мына маңдайдын ортосунда ошол жерде нүктө бар экен, сол нүктөдө булай коршаган шар бар экен. Сол шардан төрт жактан келетин жанагы толкунду кабылдайтын антенна сыяктуу курулгу бар экен. Сону көрсөттү да, ол жанагы мына төмөн жактагысы ийис сезүү менен байланыштуу деп келди. Сол жанагы төртөөнүн бирөө сезимталдык касиетпен байланыштуу деп келди. Энди калган экөөнүн энди келешекте салатын шаар ал деп. Жаксы. Жаксы, кызматтарыңыз барбы? Жақсы, онда бүгін қабыл болсын ақпараттарыңыз. Рахмет сіздерге.